Тәуіржан қайтадан Айгүлмен бірге. Анамның қарсылығына қарамастан Айгүлге оралдым. Өзімді қинап, қанша тырыссам да, өмірімнің еш қызығы қалмағандай боп-бос болып, көңілім мен жүрегім Айгүл алып ұшып тұрды. Арада біраз шама уақыт өткенімен Айгүлді ойламаған күнім болған емес. Анашым, мені кешірші. Ақ-сүтіңді ақтай алмадым. Өзімнің махаббатым үшін сізге қарсы шықтым. Осы үшін ұяламын, бірақ болмады. Көресіз, өте бақытты отбасы боламыз. Айгүлдің 2 ұлын өз ұлымдай көремін. Бар мейірімді төгуге тырысамын. Біз Айгүл екеуміз өте үлкен отбасыға айналып, бай қуатты боламыз. Айгүлдің бұрында тұрмыста болғаны үшін оны тастап кете алмаймын. Оның бұрынғы жолдасы Айгүлдің қадіріне жетпей, көзіне шөп салғаны үшін Айгүл кінәлі емес. Басында жар таңдауда қателескені болмаса, Айгүл өте сүйкімді, тартымды, қылықты, өзіне адамды бірден баурап алатын қасиеті бар өте сүйкімді қыз. Айгүлдің тағдыры онсыз да оңай болмаған. Кішкентай кезінен анасынан айырылып, өгей ананың қолында жәутеңдеп жүрген. Менің де тағдырым Айгүлдікіне ұқсас. Сыртым күліп, әрдайым позитив болып жүргеніммен, менің ішім алай-дүлей жылайды. Сізде анашым, әкеммен ажырасып кеткенсіздер. Мен де тірі жетім болып өстім. Білемін, ешкім үйленіп ажырасамын демейді. Тағдырдың тәлкегі, таласым жоқ, сол сияқты. Анашым, сіздің тағдырыңызға Айгүлдің тағдыры ұқсас келеді. Айгүлде әрдайым күліп жүргенді жақсы көреді, бірақ ішіндегі мұңын тыңдасаң, өміріңнен түңіліп кетесің. Айгүлдің ең үлкен арманы 2 ұлына жақсы тәрбие беру. Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, жақсы тәрбие беріп, үлкен азаматтар етіп, халқының қалаулы, елінің елеулі азаматтары қылуды қалайды. Және соған мен көмектескім келеді. Анашым, мені сіз түсінесіз деп ойлаймын. Сізге мүлде салмақ салмаймыз. Айгүл екеуміз ұлдарымызды өзіміз асыраймыз. Айгүлмен бірге болсам болды. Қазірше тек азаматтық некеде тұрып көрсем бе деп тұрмын. Әжемнің барып батасын алдым. Енді сізде ақ батаңызды беріңіз. Білемін, ана жүрегі әрдайым баласына ең жақсыны қалайды. Сізде менің үйленбеген жігіт болғаннан соң тұрмысқа шыққан қызды алғанымды қалайсыз. Бірақ жүрек шіркін көнбей жатыр. Айгүл деп жүрегім алып ұшып тұрады. Дубайдағы ыстық естеліктерімді ұмыта алар емеспін. Сол үшін де мені жіберіңіз. Анашым, біз бақытты боламыз.